Ал Павлодардағы дезинфекциялық өнімдер шығаратын кәсіпорын өндіріс қуаттылығын 2,5 есеге ұлғайтты. Сұйық препараттармен қатар түйіршіктелген құрғақ өнім өндіретін жаңа желі іске қосылды. Ауру қоздырғыш бактерияларды жоюға арналған бір түйір дәрі 150 шаршы метр аумақты залалсыздандыра алады. Бұған дейін аталған препарат сұйық күйінде медициналық мекемелерге ғана арналып шығарылатын. Енді мектептер мен балабақшалар көлік саласы және тамақ өндірісіндегі кәсіпорындар мен косметикалық салондар тегіс алып жатыр. Жалпы шығарылатын тауар түрі 30-ға жуық. Өндіріске қажетті шикізат әзірге шетелден әкелінеді. Сондықтан кәсіпорын отандық ғалымдармен бірлесіп импорт алмастыру бағытында жұмыс істеп жатыр. Сейчас спрос резко увеличился. Сұраныс күрт көбейді. Қазақстан ғана емес, Ресейдің Мәскеу қаласынан көп тапсырыс бар. Олар бізден тері антисептиктерін алғылары келеді. Бірақ біз алдымен ішкі нарықты қамтамасыз етуге мүдделіміз. Бұрын күніне 300 келі таблетка шығарылса, қазір 800 келіге жетті.